Саламатсыңар бұл, бұл видео сабақтың темасы текстік процессор Microsoft-тың графикалық мүмкіншіліктері. Бүгін біз демек біз текстік процессордың графикалық мүмкіншіліктерін тоқталумен біргелікте SIRES дәрдуында қарап көреміз. SIRES бұл самостоятельный работа студента, жолпысың студентін өз алдынша іші. SIRES қандай ережелерге баш иіп жазылышы керек. Ошол ережелерді сақтауменен аны даярдоо процесінде біз текстік процессордың әрбір графикалық мүмкіншіліктеріне тоқталамыз. Анда демек планмен иштейбиз. Биринчи бул Word-да бетсиме иштөө, экинчи картинкалар, үчүнчү фигуралар, төртүнчү смарт-арда белгисиме иштөө, бешинчи диаграмма түзүү. Алгач демек биринчи планга киришүүдөн мурда Microsoft Word программасына жаңы файл түзүп, аны SIRES деген аталышта сактап алалы. Демек алгач ошол документ кайсыл жерде жайгаш керек, Word'ун көрсөтүү зарыл жана SIRES деген аталышта сактап алдык. Эми биринчи эле бул жумушчу областты аныктап алышыбыз керек. Жумушчу область бул текст жазууга мүмкүн болгон аймак. Демек ал макет вкладкасы аркылуу жүргүзүлөт. Эгерде эски версиялары 2010-2013 версиялары болсо силерде анда бул разметка страницы вкладкасы аркылуу жүргүзүлөт. Демек макет бул жерде полеага кирип, бул жерде оңдон солдон өйдөдөн улдайдан канча аралык калтырылышы керек ушул маанилерди көрсөтүшүбүз зарыл. Бизде солдон бир аз чоңураак аралык калтырылыптыр по умолчанию. Демек бул жерде биз ошону бир аз азайтып алгандар ошол бойдон калсын. Демек биз жумушчу областты аныктап алдык. Эми SIRES'тин алгачкы барагы бул титулдун лист болуш керек. Титулдун лист деген бул ар бир билим берүү мекемесинин талаптарына жараша даярдалат. Бирок негизинен бул титулдун листи ошол билим берүү мекемесинин аталышы жана мисалы факультеттер, кафедра көрсөтүлүшү мүмкүн жана министрлик көрсөтүлөт. Андан сырткары ошол SIRES'тин темасы жана аны ким аткарып, ким текшергендиги жөнүндө маалыматтар берилет. Алгач демек биз титулдун листи бул рамка коюу аркылуу баштайлы. Биз титулдун листибизге титулдук баракчабызга рамка коюп алалы. Аны үчүн бул конструктор вкладкасына киребиз. Эгерде бул так бир жолу эскертем эски версиялары болсо программанын, анда бул разметка страницы аркылуу жүргүзүлөт. Бул граница страницага киребиз жана бул жерде керектүү же болбосо шайкеш келген рамканы тандап жана ошондой эле бул жерден ушул рамка кайсы барактарга коюлуш керек аны көрсөтүшүбүз зарыл. Бул жерде демек биз биринчи эле страница коюлушу керек. Ушул вариант бизге туура келет. Демек ушул вариантты тандап анда окейди басабыз. Эми демек бизге рамка коюлду. Эми эң өйдөңкү катарга демек бизге министрлик көрсөтүлүш керек. Демек билим берүү жана илим министрлиги бизде билим берүү мекемелерине демек ошол министрликке жазабыз. Дагы бир жерде ушул жерде мен дагы бир нерсени эскертип кетким келип атат. Бул SIRES'ибизди орус тилинде кээбир теманы алып даярдай эле, себеби бул орус тилиндеги маалыматтарды табуу бир аз интернеттен оңой. Эми демек министерствону көрсөтүп эткенбиз. Демек бул жерде министрликте бул жерде министрликти көрсөттүк. Демек алдыда бизде ушул билим берүү мекемеси аталышы берилиш керек. Демек бизде Орский мисалы бул жерде факультетте да көрсөтөлү, мисалы медицинский факультетте эле. И бул жерде кафедраны да көрсөтсөк болот, мисалы ушул бойдон калсын бизде. Эми бул текстти жалпы белгилеп алып форматтап алалы. Аны үчүн бул главный вкладкасына киребиз жана мисалы ортогой алгач абзац боюнча форматтап, андан кийин шрифт боюнча, демек бул стандарттык шрифтте жазылыш керек SIRES, бул Times New Roman жана мисалы 16 пункт кылып берели размерин. Эми бул жерде дагы бир нерсени байкаган болсоңор, бул ортосундагы интервал бир аз чоң болуп атат. Интервалды алып салуу үчүн демек бул макет вкладкасына киребиз жана бул жерде интервал до после деп турат. Демек бул жерде 8 же болбосо 8 пункт деп турат. Демек ошону 0го түшүрөбүз жана бул жерде полужирный шрифти дагы Ctrl B аркылуу кабыл алалы. Эми демек биз билим берүү мекемесинин атын көрсөттүк. Эми мында самостоятельная работа студента деп бул жерде берилиши керек. Эми ошол жерде биринчи планыбыз, демек биз Word-арда бекиси менен иштөөдө ушул
бірді қолдынулы. Ан үшін вставка вкладкасына кіреміз, бұл жерде Word Art объектісі, демек Word Art объектісін қойыз. Ан үшін бұл жерде керекті варианты таңдап алып, мысалы, мол вариант бізге мысалы дал келсе, ушыл варианты таңдап алып, ушыл жерге біздің тексті өзі жайғастыру керек. Мысалы, бұл жерде самостоятельная работа студента деп бердік. Емі бұл графикалық қандай деп бір объект қатары қаралады бұл текст емес. Word Art объектісі, демек, мұны біз мышканың жерден арқылы мұндай түрлі жылдырып, жайын алмастырсақ болады. Емі бұл жерде жаңы вкладка ашылды, демек, біз контексті вкладка ашылды. Ушыл Word Art объектісімен іштеуші, демек, ушыл Word Art объектісімен іштеуші вкладка арқылы біз бұл текстке қалағанда өзгертуіне кіргізсек болады. Мысалы, бұл жерде стильдерін өзгерту мүмкін, қайра ушыл фигураға заливка беру мүмкін, анан сыртқары ушыл фигураға контур беру мүмкін. Емі бұл жерде мысалы экспресс стиль деп атады, бұл жерде ушыл стилінде өзгертуге алу мүмкін мысалы. Анан сыртқары, демек, положениясын анықтау мүмкін, бұл жерде қайсыл жерде жайғасу керек ушыл объект. И текстмен қандай бір синхронда қандай түрде жайғасу керек, бұл жерде обтекание текстті арқылы жерде анықталады. Емі бізде мұндай бір стиль таңдап алдық. Емі бұл жерде положение тариф қаулалы, ушыл жерде Ctrl I арқылы біз курсив шрифтінде қаулалсақ болады. Емі, демек, біз бұл жерде тағы емі теманы көрсетуіміз керек, ушыл самостоятельная работаның темасын. Мысалы, бұл медицинский факультетке тиесілі болған, бұл жерде мен первая помощь деген мысалы тема таңдадым, мысалы Ctrl S арқылы ушыл теманы алалы. Емі, бұл, демек, теманы форматты алалыз тексті. Біраз шоңырақ размермен берсек та болып. Бізде темамыз бар. Емі бұл жерде кім атқарды? Кіресте ушыл студентке көрсетуіміз керек кез. Демек бұл жерде мысалы фамилияны жазып та қою мүмкін. Бұл болсын студент мысалы первый курса деп тұрып көрсету да мүмкін мысалы. Ондай түрде көрсетілі. Жаңа кім тексереді? Демек ушыл жерде тексерген мұғалімнің фамилияты мысалы. Ондай түрде берілі. Емі бұл тексті біз алғаш сол тараптан түздеп, андан кейін бұл отступ үшін қойтумен ондай түрде жайғастырып аламыз. Емі бұл жерде тағы емне қалды. Демек бұл жерде қош мысалы 2021 жылда отступты қойту керейдіңіз. Емі барақты толық көру үшін, демек біз масштабты кішірейтуменен барақты толық мұндай түрді көру осақ болды. Демек бізде титулдың листіміз дайыр болды, емі кейінгі барақ өтіңіз. Емі, демек алғаш кейінгі барақта бұл теманы жазу олалы. Тема мысалы, бұл жерде демек біраз форматты жүргізілі, чоң размер болып кетті. Бұл жерде емі, егер де алғаш план түсу алсақ, бізге жеңіл болады. Ориентер алуымызға қайсы бөлікті жазып, қайсы бөлікті жазылегіз, бізге оңай болады. Емі, демек, бұл жерде біз нөмірлеуіне, демек, план түсу алас, алғаш кірішу, демеке, ведение деп. Анан кейін, демек, первая помощь жөнінде, мысалы, қысқаша мағлұмат кетсіне. Алғаш, демек, бізе бұл жерде ескертіп кеткен келу отады, сырыез жазғанда алғаш бір ұшол тема жөніндегі әр түрлі бұлақтарда мағлұматтарды жоғылту алып, ал мағлұматтарды жақшылап оқып шығып, аның ішінен ең негізге болған мағлұматтарды ғана сырыезді берішуіз керек. Мысалы, азыр ішіндегі мазмұныға көп тоқталбайым, қандай түрде жазылышы керек, ошоға көрік тоқталып, және ошында елі графикалық мүмкіншіліктеріне көрік тоқталам. Емі,
текстік процессордың графикалық мүмкіншіліктеріне. Бұл жерде демек, дағы бір нені берсек болады. Мысалы, виды первой медицинской помощи берсек болады. Мысалы, тексті ғана алалы, демек, тексті ғана алалыз. Дені ұшында еле, бұл жерде вид оказания помощи алалы. И текст алалы бұл жерде дағын. И бұл жерде заключение деп берелі. Еме, бұл тексті формат болалыз, бұл жерді жүріп алып салып, размерді 14 көп жүріз. Еме, бұл жерде демек видение кетет. Видениеда негізінен қандай мағлұматтар берілуі керек. Видениеда емне үшін бұл тема таңдалып алынды. Бұл тема емнесімен актуалды. Бұлар жөнінде мағлұмат берілуі керек. Мен мысалы бұл жерде бір ұшыл темаға байланысты болған бұл жерде кірісу сөзі бар екен. Бұл жерде барын албаймын. Бірақ сіздер сырес жазғаныңарда бұл ай жақшап көңіл қойменен оқып шығып шығар керек. Жолбысым өзіңір жазып шығып шығар керек. Мен мысалы бұлғыны қандай тәртіпте жазылыш керек, ошоның ғана көрсеткім келіп тұрады. Демек бұл видениені ошол жерден алып көтерілі. Мысалы мұндай текст алалы бұл жерде форматтау керек болады. Бұл жаңа шрифт алып салып 14 размеріне түсірілі. Еме әрбір абзацқа бұл тап клавиша сарқылу абзац беріп шығала. Еме, екінші план демек бізде картинкалармен іштеу болып шығу, демек біз бұл жерге картинкамен іштеуіні қарап көрілі. Демек біз алғаш бірінші ықма бұл картинканы көшіруді. Мысалым ол картинка бізге дал келеді. Мысалы ұшық картинканы көшіру үшін алғаш демек біз картинкаға келіп Copy image, жол бұзым копировать картинку деген. Егерде орысша интерфейс болса, анда демек бұл жерге әп келіп жайғаштырамыз. Да, Ctrl-V арқылы жайғаштырдық. Еме, бұл картинкадан размерін өзгерту мүмкін. Ал үшін бұл бұрышқа келіп тұрып, бұл размерін мұндай түрде бұрышқаның сол жағын басу арқылы өзгерту мүмкін. Бізде 10 өйдіңкі бұрышта жайғасын. Ал үшін демек алғаш біз картинканы қойғаныңызда бұл жерде работа с рисунками деген жаңа вкладка ашылды. Демек ұшыл вкладка арқылы біз ұшыл картинканы жайғашу орнын анықталыз. Ал положение арқылы анықталады. Бұл жерде ол вариант бізге дал келеді. Ұшыл вариант арқылы біз жайғаштырып алдық. Еме, демек бұл бірінші план болды. Еме, екінші план мысалы. Екінші план демек первая помощь жөндегі мағлұмат. Бұл жерде болса керек. Демек, бұл жерде медицинская помощь, жол болса, бұл жерде дағын мағлұмат болшы керек. Бірі медицинская помощь, мысалы. Бұл фрагмент алалы, бұл жерге көшірілі мысалы. Еме ұшыл жерге тиешелі болған тағы бір картинканы қойылу мысалы. Аны үшін екінші қыманы қолдыңыз, вставка вкладкасына кіреміз, жена бұл жерге рисунг кетіп тұрады. Жена ұшыл картинкаға ұшыл жерге жайғашқан керек болсын. Мысалы видео деген бөлімі жайғашып тұр мысалы менде. Бұл первая помощь деген мысалы картинканы алалы. Еме бұл жерге картинка бұл жерге жайғашты. Демек мұны размерін өзгертуменен бұл текске жанаша жайғаштыралы. Аны үшін алғаш біз бұл обтекание текстін бұл жерде анықталышуыз керек. Текстмен синхронда қандай түрде жайғашыш керек. Демек ұшыл жерде анықталады бұл. Бұл квадратный деп таңдап алуымен мысалы бізге мол жаққа жылып кетті бұл сүретіз. Демек біз керекті жерге мысалы алып келіп түсіз. Мысалы мұндай түрде жайғаштыралы. Еме бұл сүреттің демек бұл жерде ашылған жаңа вкладка арқылы стилін өзгерту мүмкін мысалы. Ондай түрде бұл қалаған стилді таңдау мүмкін мысалы. Ондай түрде мысалы. Біз нұшырда қандай болсын. Ондай болсын мысалы.
первая медицинская помощь жөнінде маалымат болды екінші план бойынша. Еми, демек, кейінгі планға келелі. Демек, виды первой медицинской помощи, да? Бұл жерден, демек, ошыл тема бөлім бойынша маалымат болады. Не бұл жерде жайғаштырамыз. Бекітпе формат боламыз. Еми, демек, қандай түрлері бары, ошол медициналық бірінші жәрдемнің қандай түрлері бары. Мысалы, при кровотечениях, при переломах, при отравлениях, жерде әртүрлі түрлері бар, біз екілі түрін аламыз. Мысалы, при кровотечениях и при переломах, да? Ошол түрлі алалы, және ошол жерде біз үшінші план, демек, біз фигуралар мен іштегі тоқталылды ұшыл жерде. Фигуралар мен, мысалы, вставка вкладка сарқы бұл жүргізілет бұл фигуралар. Қалағанда, мысалы, мұл жерден фигураларды таңдау менен. Мысалы, мұндай бір фигуралын таңдау алалы. Жайғаштырып, бұл жерде, демек, фигураны қойғыңызда. Жаңы вкладка ашылды, демек, ұшыл вкладка арқылы өзгертулерді кіргіземіз. Бұл жерден мысалы, мол текст ошо фигураны жайгашыш керек. Фигураны ичине текст киргизүү үчүн, демек, мышканын оң жагын басып аркылуу добавить текст аркылуу киргизсек болот, же болбосо мышканын эки жолу сол жагын басканда дагы бул текст коюуга болот. Эми бул жерде, демек, биз ошол текстти көчүрүп алдык бул жерге. Стандарттык шрифке өзгөртөбүз. Мисалы, мындай түрдө жана мысалы, мындай түрдө өзгөртөлү. Эми ушул бөлүм боюнча маалыматтарды алып келели. Маалыматтарды алып келебиз. Эми алып келинген текстти форматтап алалы. Жерде бираз чоң болуп атат интервал. Демек, бул жерде биз өзгөртүп алсак болот. Абзац берип, жана бул жердеги интервалды да кичирейтебиз. Бул интервалдарды алып салсак да болот. Бұл жерде маркерлерін отады бұл список қатары. Ондай алып салсақ та болады. Емі, демек, біз бірінші түрі бойынша болды. Емі, маалымат екінші. Мысалы, ұшыл жерде тағы бірінші сені көрсеттің келіп тұрады. Мысалы, 2-3 фигуралар болған ұшырда бар. Мысалы, бір елі объект қатары қаралсын деген ұшырда, мысалы, аны группировать етіп қойу мүмкін. Мысалы, ол жерде бір стрелка қойылы, ұшыл жерде бір қандай дейлі. Мысалы, мұнда бір мұнда бір фигура қойылы. И бұл фигураны, мысалы, қадымгі дейлі мұндағын стилін өзгөртү мүмкін, жана ошондой эле бұл жерде заливкасын өзгөртү мүмкін, контурын өзгөртү мүмкін, бұл жерде фигураларға эффект беру мүмкін. Біздің учурда ошондой эле болуп калсын, мисалы, бұл эки фигура бір-бірине, мисалы, группировать етіліп, бір объект қатары қаралсын, мысалы, да? Демек, андай болушын қаласақ, демек, біз, мысалы, екінші андан көп болған ұшырда, барын белгілеу жүргізеуіз алғаш, демек, бірінші бұл фигураны белгіледік, андан кейін контрол клавишасын басу арқылы, кейінгі фигураны белгілеп, бұл екі фигуратын белгіленген ұшырда, анда, демек, мол жерде мұндай бір белге кіреуіз, демек, бұл группировать объекті деген. Демек, біз группировать етіп қоз. Емі бізге ошол екі объекттен бірге чоғу мұндай жылдыру мүмкін. Демек, мұндай ошол первый медицинский помощь, мысалы, түрі бойынша маалымат деген сияқты мұндай бір көрсөткөн бір фигура болсын. Емі, дағы бір ошол при переломах деген деле алалы.
Бұл жерде жайғаштырамыз. Қач фигураны алуыз. Алы. Бұл жерде текст өзі батты. Форматты алуыз. Еме, демек, зе ұшыл шул переломах бойынша маалыматты мол жерден қысқаша маалымат алалы. Бізде жайғаштырамыз. Алаш, демек, мол маркировка алып, мына біраз. Бұл үшінші план бойынша маалымат болды біраз. Еме, маалымат бұл жерде демек өйдөдөгүдөй эле мисалы эки жагынан көп фигуралар болсо ошондой группировать этип алсак болот. Мисалы бул фигуранын бул жерде заливкасын өзгөртүп алалы, калаатай өзгөртүү киргизсек болот бул жерде. Эми кийинки планга келебиз жана ошондой эле мисалы графикалык объекттер менен мисалы смарт арт объекти менен иштөө. Смарт арт объекти менен иштөөдө демек бизде планыбызда планда демек вид оказания помощи, да? Демек ушул смарт арт объектисин ушул жерде колдонулу. Аны үчүн демек бул жерге жайгаштырып алабыз, бираз размерин чоңойтуп. Эми ушул жерде биз смарт арт объектисин колдонулу. Смарт арт объекти бул даяр схемалар болуп эсептелет. Бул жерде ар түрдүү тематикадагы схемалар бар. Мисалы список катары, эткен же болсо процесс катары, биздин учурубузда мисалы иерархия боюнча сыяктуу смарт арт керек, демек ушул мисалы могул вариантты тандап алалы. Эми момунда бир объект коюлду. Мисалы бизге керексиз болгон фигураларды бул жерде өчүрүп мүмкүн мисалы белгилеп туруп delete клавишасын басуу керек. Delete клавишасын басуу керек. Эми вид оказания помощи деп турат, демек бизде могул жерге коебуз. Ушул текст эле кандай эгерде стандарт шрифт болобуз десек, демек бул жерде таймстин романды тандашыбыз керек. Мисалы лужерный шрифт кылалы, курсивти да кабылалы. Эми демек бул жерде түрлөрү бар, үч түрү. Мисалы первичная медико-санитарная помощь, доврачебная помощь и скорая медицинская помощь, да, мисалы. И ошолорду алып коюбуз. Мисалы мул части бар, ушул эле маалыматтардын баарын алып могул жерде жайгаштырсак да болот. Мисалы аны үчүн бул ар бир фигуранын размерин өзгөртүү да мүмкүн. Мисалы момундай түрдө өзгөртсөк болот. Азыр баары үч өнүктөн жайгаштырып алып, андан кийин баарын бирдей өзгөртөбүз. Мисалы доврачебная помощь, да. Мисалы буну алабыз. Бул жерде болгону контроль аркылуу коебуз. Эми дагы бир кошумча керек бизге фигура. Бул жерде шрифтин өзгөртүп размерин өзгөртүү мүмкүн. Керексиз мисалы редакторлоо да мүмкүн. Эми дагы бир эгерде жаңы бир фигура кошкубуз келсе, демек биз добавить фигуру после перед, мисалы бул жерден тандап, мисалы бул жерде жайгаштырылды. Эми скорая медицинская помощь, демек бул жерде керектүү фрагментти белгилеп контроль аркылуу коюп алсак болот. Эми ашыкча фигураларды өчүрүп салуу да мүмкүн. Эми бирдей размерди кылып буларды өзгөртөлү. Размеринде. Эми демек ичиндеги маалыматтардын тексттин
Бұл жерде екі вкладка ашылды. Демек, ұшу вкладкалар арқылы біз қалағанда өзгерту керек десек болады. Мысалы, бұл жерде параметрі размер еткені бұл жерде квадратный қыла алады. Бұл жерде қалағанда өзгерту керек десек жылдырсақ болады. Мысалы, ішіндегі мысалы қысқарту мағлұматтарды қысқартып алсақ та болады. Біз әзір мағлұматтарды көшіріп қана бұл жерге қойдық. Бұл демек смарт-арт объектісімен іштеу болды. Емін смарт-арт объектісімен іштеуді, демек бұл жерде конструкт арқылы светтерін өзгерту мүмкін, мысалы бұл фигуралардың, сен ошондой эле бұл жерде стильдерін өзгерту мүмкін, мысалы бізге тура келген стильді таңдап алып, ошол стильді өзгерту мүмкін. Жана ошондой эле бул жерде фигуралардын санын көбөйтүп, керексиз болгон фигураларды өчүрүп да коюу мүмкүн. Бул смарт-арт объектиси менен иштөө болду. Эми кийинки планга келели, анда диаграмма түзүүгө. Эми диаграмма түзүүдө демек алгач биз таблица түзүп алсак жакшы болот, себеби бул ошол таблицадагы маалыматтарды болгону ошол диаграмманын түзүүдөгү маанилерди киргизип коебуз. Аны үчүн демек таблица биз кичинекей эле бир таблица түзүп алалы. Мисалы бир мындай эле кичинекей эле таблица түзүп алалы. 3 столбестен 6 строкадан турган. Бул мисалы ушул темага тиешелүү болгон маалыматтарды киргизели. Кандай маалыматтар бар? Мисалы, ошол эле вид оказания помощи деп өйдөдө берилип атат, э? Ошол кайсы жардам көбүрөөк көрсөтүлөт мисалы, э? Ошондой эле көрсөтөлү мисалы. Оказание помощи мисалы көрсөттүк, эми ал жерде процент менен берели. Статистикалык маалыматтар болгондо, демек ошол диаграмма аркылуу берүү бул бир топ ошол маалыматты кабыл алууду ыңгайлуу абалга келтирет. Демек бул жерде биз первичная медико-санитарная помощь бул жерге коелу и экинчи экинчи мисалы скорая помощь да бизден алалы, анда врачебная помощь и бул жерде скорая медицинская помощь жаңы страница коебуз. Эми бул жерде таблицаны жалпы таймсурман калып эми бул жерде процент менен мисалы кайсы жардам да көбүрөөк мисалы чакырылды да көбүрөөк көрсөтүлдү мисалы э быйылдып ушундай бир процент менен көрсөтсөк болот. Мисалы 45 дейли, бул болсо 56 дейли, а бул болсо 78 дейли мисалы да. Эми ушул эле кичинекей таблицанын диаграммасын түзөлү. Диаграмма айрыкча бир аябай чоң таблица болгон учурда сандык маалыматтар көп болгон учурда ошол диаграмма аркылуу берүү ушул маалыматты дагы да кабыл алууну жеңилдештирет. Кичинекей мисал момундай болгон учурда ичинен оңой эле кайсы мисалы жардам көбүрөөк көрсөтүлгөндүгүн дароо эле аныктоо мүмкүн. А мисалы көп сандык маалыматты камтыган таблица болгон учурда анда демек бир аз маалыматты кабыл алып андан тыянак чыгаруу кыйынга турат. Аны үчүн демек биз диаграмма түзүү үчүн выставка вкладкасына киребиз. Диаграмма бул жерде керектүү түрүн тандап алып болгону түзүшүбүз керек. Бизде эң көп колдонулган бул гистограмма. Гистограмма мындай столбектер менен аркылуу берилет. Бул айрыкча бул бир канча элементтердин ичиндеги салыштыруу болгон учурда пайдаланылат бул гистограмма. Жана бул круговая круговая кандайдыр бир чоң бир көптүктүн ичинде үлүшүн аныктоодо мисалы канча үлүш дейли же болбосо канча процент дейли да бул пирог деп да баягы кылышат бул канча бир кесимин мисалы таандык ошону көрсөтүүдө бул ушундай бир информацияны көрсөтүүдө колдонулат жана ошондой эле график түрү бул график түрү бул эки
бір чоңдықтың бір-бірінен көз қарандылығын көрсетуді бұл жол график түрі қолданылады. Демек, гистограмманы таңдап алсақ, онда бұл жерде бірде жол диаграммада қойылды, ошында бұл жерде чаңы кішінекей бір терезе ашылды. Бұл терезе бұл экзел терезесіне ұқсап тұрады. Емі біз мол жерге мағлұматтарды кіргізуіміз керек, біз мағлұматтарды өз даяр, ошо мағлұматтарды көшіру арқылы бұл жерге жайғаштырамыз. Емі, демек біз екі столбеске жайғаштырдық. Бұл үшінші жана төртінші столбес бізге керек емес, аны үшін белгілейміз. Бұл оны бұл жерде удалить өшіріп саламыз. Емі бізде мағлұмат кіргізілді, окей деп басамыз бұл оны. Емі, демек, бізде байқағымыз соңар, мұндай бір диаграмма түсілді. Емі, бұл жерде диаграмманың аты кетеді, демек, мол диаграмманың аты мұл жерге көрсетіп қойыңыз. Бұл, демек, диаграмманың аты жаңа ошондой эле, бұл жерде диаграмманы қойғанымызда жанында мұндай бір төрт белгі шығады. Бұл бірінші белгі бұл разметка, параметр разметки, бұл ошо қандай түрлі жайғаш керек, текст менен қандай түрлі жайғаш керек, ошоны анықтап береді. Андан кейінгісі, демек, бұл элементі диаграмма. Бұл жерде ошол диаграмманың элементтері, қалаған элемент көрінішін қалаған элемент болғаны біз ішке ғана қою жетіштү. Мысалы, метки данныққа қойғанда мындай бір көрсөтүлөт. Мисалы, момдай түрді берсек болады, жол болсам, ар түрді бұл, мисалы, линия трендан берсек болады, мисалы, бұл жерде ұшыл өсіңі жол болсам, кемінің көрсетті оған. Емі, анан затқары бұл жерде ұшыл диаграмманы тілдерін, цветтерін өзгерту мүмкін, мисалы, момдай түрді. Емі, бұл жерде, демек, керекті цветті таңдап, керекті стилді ғана таңдап қою керек. Анан сырткары, демек, бұл жерде фильтр, бұл фильтр деген бұл жол қандайдыр бір параметр бойынша, де болсын критерий бойынша бөліп ретін, мысалы, врачебная помощь дегенде басқа ошоны бүтүшкан курсорлу ошол жерге алып бергенде, ошол гана бұл жерде подсвечиваться этип, ошол гана күйүп бұл жерде көрүнүп турат, э? Ушул критерий боюнча бөлүп көрсөтүп атат. Эми, демек, бул биринчи түрү болду. Мисалы, ушул эле маалыматты биз круговая түрү менен да берели, мисалы. Круговая. Бул жерде, демек, ушул маалыматты биз жанагы эле маалыматтарды киргизели, көчүрүп, бул жерге коебуз. Жабабыз болгону терезени. Эми, демек, бизде бул жерде жаңы диаграмма коюлду. Эми диаграмманын аталышын, демек, мисалы көчүрүп коелу. Эми бул жерде байкаган болсоңор, бул жерде үч эле элементи бар. Бул круговая диаграммасына, мисалы, бул жерде метки дандык болгондо ар бир ошол үлүштөрдүн сандык маанилерде көрүп турат. Ошондой эле бул жерде дагы, демек, биз цветин өзгөртүү мүмкүн. Андан сыркары фильтрлөө мүмкүн. Мисалы, байкаган болсоңор, бул ошол тандаган критерий боюнча гана бөлүп көрсөтүп берип атат. Демек, биз бул жерде квадратный таңдап алып, бул кийинки бетке жылдырып коюп, өйдөңкү бетке. Бул жерде экинчи диаграмманын түрү жайгашты. Эми ошондой эле тартипте калган диаграммалар дагы коюлат. Жана ошондой эле бул диаграмманы койгондо бул жерде, демек, эки вкладка ачылат. Бул работа с диаграммами деп. Бул конструктор вкладкасы аркылуу негизинен бул жерде цветтерин өзгөртүү мүмкүн, стилдерин өзгөртүү мүмкүн. Ал эми формат вкладкасы аркылуу биз ошол ар бир фигурасы аркылуу иштесек болот. Ар бир фигурасына элементтерди берип, жана ошондой эле фигуралардын түрүн өзгөртүү менен анын жайгашуу ордун жана аптикане текстин бул жерден аныктап алуу мүмкүн. Демек, бул темага тиешелүү болгон. Эми бул жерде заключение акырында калды окшойт. Бул өйдөнкү биздин планыбызда. Демек, ошол заключенияны алалы. Заключение негизинен бул кыска жазылышы керек. Бул жерде ылдыйга түшөлү, бул жерде заключение болуш керек. Заключение кыска жазылыш керек жана ошол заключенияда бул мисалы ошо тема боюнча кандай
ұсыныштарды бересіңіз, мысалы, ұшу мәселенің шешілісі бойынша ұшу жөнді малымат кетеді. Демек біз ол жерде заключение келді. И бұл жерде ұшу сіргестеді дағын қолдыңғын адабиаттарды көрсетіп қою бұл ең жақшы болады. Қайсыл бұлақтарды қолдыңғар. Оны көрсетіп қоюдағын талап лайықты болады. Емей, демек біз негізінен бардығы графикалық объекттермен іштедік. Анасытқарыда қандай объекттер бар бұл жерде? Бұл трехмерные модели деген бар бұл жерде. Үш өлшемді объекттерді қолдану мүмкін. Және бұл үшін, мысалы, әрбір тематика, мысалы, анатомияға тиесілі болған объекті, үш өлшемді объекттерді қаласыңар, анда демек ол жерде болған ошол интернеттен бізге ошол тематикаға тиесілі болған бардық объекттерді, графикалық объекттерді жүктеп береді. Бұл үш өлшемді объекттер болған ошол объектті таңдап, бұл жерде вставить арқылы қойып алсақ болады. Мысалы, сіздерге анатомияға тиесілі болған объекттер, мысалы, керекті объектті таңдап, және ошоны оны вставить арқылы параға қойып алу мүмкін. Біраз бұл жерде уақыт талап болады, себебі бұл интернеттен алынып жатады бұл объекттер. Емей, ана сыртқары демек бізде бұл жерде снимак деген, бұл иллюстрация деген бөлімдегі бардық объекттер негізі бұл ұшыл графикалық объекттер болу есептені. Мысалы, значки деген жерде, бұл жерде ұшыл интернеттен жүкті бірет бұл жерде дағын артүрді значоктарды, керекті значокты, талап қалайықты болған значокты таңдап алып, бұл тематикаға байланышты бұл жерде әрбір тематикаға тиесілі болған значоктарды бұл жерде алсақ болады. Бұғаны бұл интернеттен жүкті болған үшін біраз бұл жерде уақыт керектіледі аны жүкті үшін. Бірақ сілер білішіңер керек. Анас қары демек снимак. Бұл снимак деген бұл жерде қайсы доступны актады отады. Акноды отады. Ошол бұл жерде ашылып тұрған акноларды. Бұл жерде менде үш акно ашылып тұрады. Ошолар көрініп тұрады. Және ошонда елі бұл риска экраны деп тұрып. Ошол керекті, мысалы, экрандың бөлігін. Ол бөлікті қаласаңар, ошол бөлікті мұндай түрде алуасаңар болуд. Бізде азық курсор ұшыл жерде тұрған болды, ұшыл үшін ұшыл жерге қойылды. Мысалы, қайсыл жерге қойу керек болды, ұшыл жерге алып келіп курсорды. Бұл ғоны вставка бұл снимак, вырыски экрана деп тұрып. И керекті жерде бұл ғоны мұнтай белгілі жүргісті бұл жерге ұшыл областы, ұшыл графикаға бек қатары бұл жерге қой береді. Үлікті болды. Еме, біз жалпы ұшыл дайырлаған сыресімізді көрілі. Демек, біздің тетуіне лестімізді дайыр болды. Андан кейін, демек, біз тема, андан план дүзу алдық, және ұшыл план бойынша. Әрбір теманың ұшыл теманың ашы берген қарекет қылдығы. Бұл теманың жүрішінде біз картинкалар мен іштеуіні қарадық, картинкаларды жайғаштыруыны, ал текст мен қандай түрі жайғашу керектігін анықтау, оптикания текстті арқылы анықталады. Негізінен бұл ұшыл қойылған барды графикалық объекттерге бұл контекстік вкладкалар арқылы өзгертулер кіргізіледі. Мысалы, фигураларды группировать еткенді қарадық, назық қара біз. Бұл жерде смарт-арт объектісі мен іштеуіні қарадық. Смарт-арт объектісінде ұшыл фигураларды артуды негізде өз-өз қалағандай өзгертіп түзуге болады екен. Және бұл жерде ұшыл кішінекей таблица түсіп, ұшыл таблицаның негізінде диаграмма түзуіні, диаграмманың екі түрін түзуіні қарап көрдік. Демек, біз сыресте бардық графикалық объекттерді пайдалансақ болады екен. Себебі бұл сырес, бұл студенттің өз алдынша еші. Демек, біз бардық шығармашылығымызды қолданып, ұшыл тема бойынша бардық графикалық объекттерді да пайдаланып, сырес жазсақ болады екен. Және ошондой эле графикалық объекттердің бардығы эле негізінен бұл вставка арқылы, вкладкасы арқылы қойылып, және ал объекттерге өзіне тиесілі болған контекстік вкладкалар арқылы өзгертулер кіргізіледі екен. Анда демек, бүгінгі сабақ пайдалы және түсінікті болды деген үміттемін. Кейінгі сабақтарда жолығушқанша.